Бостандық ауданының полицейлері кеше 22 шілде күні кешке қарай Сайын Асқаров көшелерінің қиылысында күдік туғызған көлікті тоқтатқан. Кейін белгілі болғанда ішінде Даус Интернешнл тобының бұрынғаншысы және тележүргізуші Жадыра Құтпанова отырған. Ваша, да, машина? Документы есть на нее? Да. Ну, предъявите документы. Я уже гаишникам предъявила. Ну, а вам я предъявлять? Нет, гаишник. Нам не надо, сотрудникам полиции предъявите документы. Я предъявила уже. Ну, они утверждают вот обратно. Вот и все. А вы отшивайте. Жүргізілген медициналық тексеру барысында әншінің орта деңгейде мас болғаны анықталды. Шатақшыл бойжеткен Бостандық ауданының ішкі істер бөлімінің алдында шу шығарып, тіпті полицейлердің бірін тістеп, шалбарын жыртып тастаған. Вы мне человек, который работает, блин, уже 10 лет, блин, на телеканале, блин. Я вам одно, скажу. Интернет хуже телевидения. Жадыра кейін тәртіп сақшыларына 20 мың теңге бердім деп мәлімдеді. Ол ақшасы тексеру кезінде көліктің ішінен шықты деді полиция қызметкерлері. Айтпақшы, әншінің көлігі айып тұрағына қойылды.